Алматыда 1-7-ден бері күнде жаңбыр, нөсер жауынан арықтағы су тасып көшеге жайылған. Оған қоса жер асты көпірлері де суға толып қалған. Бұл көріністі тұрғындар әлеуметтік желіде жариялап бір-бірімен бөліскен. Қаланың коммуналдық қызметі стационарлық сорғының көмегімен су сору жұмыстарын жүргізіп жатыр. Шаһар әкімдігі жағдайды бақылауда ұстап отырмыз. Тәулік бойы кезекшілік қойылған. Қазгидрометтің хабарлауынша алдағы 3 күнде ауа райы бұлтты болып, өткінші жаңбыр жауады. Ел бойынша бұршақ жауып, дауыл мен жел соғады.